Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Ленинская ауылында 9 айдан бері карантин болып жатыр. Қауіпті дерт 5 ауданда тіркеліп үлгірген екен, ал 9 бас мал санитарлық сою алаңына жіберіліпті. Былтырдан бері кесел жоқтырған адамы анықталмады, бірақ 4 түлік толық оқшауланған. Айта кетейік, бруцеллез малдан адамға да жұғуы мүмкін. Ветеринария басқармасының мамандары облыстағы жағдайды республикалық комиссия бақылауда ұстап отыр дейді. Соңғы дерек Наурыздың 25-сі күні Ақжар ауданында тіркелді. Айта кеткен жөн, Ақжар, Айыртау, Аққайың аудандарында және Тимирязев аудандарында бір-бір ірқарадан бруцеллез анықталса, Қызылжар ауданында 5 ірқарадан бруцеллез анықталды.